Саламатсыздар ма, балалар. Бүгін біз алдыңғы сабақтағы тапсырмаларды қарастыратын боламыз. 147-ші есептің екіншісін берген болатынмын. Бұл есепте бізге берілген сандар тізбегінің алдыңғы үш мүшесін және соңғы үш мүшесін жазыңдар дейді. Ең бірінші біз мына жерде қандай заңдылық бар екенін анықтап алайық. 925 пен 900-дің арасында қандай айырмашылық бар? Яғни 25-ке азайды, солай ма? Мынау 25-ке азайды. 900 пен 875-тің арасын қарайтын болсақ, ол жерде де 25-ке азайды. 900-дан 25-ті азайтатын болсақ, онда 875 шығады. 875-тен тағы да 25-ті азайтатын болсақ, онда 850 шығады. Сол сияқты біз алдынан 3 мүшесін және соңынан 3 мүшесін анықтауымыз керек. Енді алдындағы 3 мүшесін анықтауымыз үшін біз жазып қояйық. Көрейік анықтап, ия. 925-тің алдындағы санды анықтау үшін ол 925-тен 25-ке көбірек сан болу керек. Сонда ол қандай сан болады? 950 деген сан болады. Ал 950-дің алдындағы сан ол бізде 975. Ал оның алдындағы сан болады бізде сонда 1000 болады екен. 975-ке тағы да 25-ті қосамыз. Келесі мына соңында тұрған 1, 2, 3 санды дейтін болсақ, онда біз азайту арқылы жаза саламыз. 850-ден 25-ті азайтып тастаймыз. Сол кезде бізде болады 825 шығады. Сонда келесі мына жерде бізде сандарымыз тұр деп қарастырайық. Келесі санымыз сонда 850-ден кейін 825 тұрады екен. Ал 825-тен кейінгі санды анықтау үшін 825-тен тағы да 25-ті азайтамыз. Сол кезде бізде 800 шығады екен. Келесі санымыз сонда 800. Ал одан кейінгі санды табу үшін 800-ден біз тағы да 25-ті азайтуымыз керек. Сол кезде бізде болады 775-ке тең болады екен. Міне 775. Міне алдынан 3 мүшесін таптық, соңынан 3 мүшесін таптық. Келесі 148-ші есепті қарастырған болатынбыз. Мынау белгіленуі деген қатарды біз қалай белгілейміз? Бірінші мүшесін x1, екінші мүшесін x2, одан кейін x3, одан кейін x4, x5 және x6 деп белгілеуші едік. Ал енді сол әрбір мүшесі қаншаға тең екенін тауып шығуымыз керек. Бірінші мүшесі қаншаға тең екенін табу үшін біз формуланы пайдаланамыз. Осы жерде көбісіміз дұрыс пайдалана алмай отырғандарымыз бар. Міне формуласы бізде xn тең 2n қосылған 1-ді біз көбейтеміз 3-ге. Қараңдар, егер мен мүшенің номері, яғни бірінші мүшесін табатын болсам, онда мен n-нің орнына нені қоямын? n тең 1-ді қойып шығамын. Қараймыз, сонда n-нің орнындағы 1-ді мына n-ге және мына n-ге де қоюым керек. Сонда қараймыз, x1 болады, тең 2 көбейтілген, мына n-нің орнына 1-ді қойсам, 1 қосылған 1 көбейтілген 3. Сонда қанша болады? 2-ге 1-ді көбейтеміз, 2, оған 1-ді қосамыз, 3, 3-ті 3-ке көбейтеміз, сол кезде бізде тең 9. Сонда ең алғашқы мүшесі бізде 9-ға тең екен. Келесі n тең 2 дейді. Яғни екінші мүшесін іздейміз. Мына бірінші мүшесі болады, мына екінші мүшесі. Енді әрбір n-нің орнына 2-ні қойып іздейміз. Сонда қараймыз xn деп тұр. N-нің орнына тағы да 2-ні қоямын. Тең жақшаның ішінде 2n деп тұр. N-нің орнына тағы да 2-ні қоямын. Қосу 1 көбейтілген 3. Мен бұны қайдан алып отырмын? Міне мына бастапқы формуладан алып отырмын. Сол кезде қараймыз, 4, 4-ге 1-ді қосамыз, 5, 5-ке 3-ті көбейтеміз, 15 болады екен. Келесі екінші мүшесі сонда 15-ке тең деп жазуымыз керек екен. Келесі x3, яғни n-нің орнына не қойылып жатыр бізде? N-нің орнына 3 қойылып жатыр. Онда x3 тең болады екен 2n. N-нің орнына мен 3-ті қоямын. Қосу 1 көбейтілген тағы да 3. 2-3-ке көбейтеміз, 6, 6-ға 1-ді қосамыз, 7, 7-3-ке көбейтеміз, 20. 7-ге тең болады екен. Келесі x4-ті мен мұнда жазайын. Ол үшін біз n-нің орнына нені қоюымыз керек біз? N-нің орнына біз 4-ті қоюымыз керек. Яғни n тең 4-ке болғандағысын қарастырамыз. Онда xn-нің орнына 4-ті қоямыз. Яғни x4 болады. Онда жақшаның ішіне 2 көбейтілген n. N-нің орнына 4-ті қоямыз. Қосу 1 көбейтілген 3. 8, 8-ге 1-ді қосамыз, 9, 9-ді 3-ке көбейтеміз, бізде 27-ге тең болады екен.
келесі мүшесі 27-ге тең екен. А, мен қате жазып отырмын. Бізде мына 3-ші мүшесі бізде 6 7 21-ге тең болу керек екен ғой. Мен оны жазбай кеттім. Сонда мынау 21-ші мүшесі 21-ге тең. Мынау 27-ге тең 4-ші мүшесі. Енді 5-ші мүшесін анықтаймыз, иә. X 5 деп бірден жаза берейін. Сонда бізде қараймыз. 2 көбейтілген 5 қосылған 1 көбейтілген 3 болады, иә. Яғни n-нің орнына міне мен 5 қойдым. Сонда 10 қосу 1 11, 11-ді үшке көбейтеміз 33. Сонда келесі мүшесі 33-ге тең екен. Келесі x 6-шы мүшесін іздейміз. Ол үшін біз не істейміз? 2n, n-нің орнына мен тағы да 6-ны қоямын. Қосылған 1 көбейтілген 3. Ол бізде тең 39-ға. Сонымен бізде мына бір формуламен берілген тізбектің мүшелерін анықтап шықтық. Бізге 6 мүшесін анықтау керек болатын, соны толықтай анықтадық. Келесі қосымша мына екі есеп болатын. Соның біріншісін қараймыз. Біріншісінде бізде тік бұрышты параллелепипед берілген екен. Параллелепипедтің қыры 3 см кубтарға бөлді. Бөлінген барлық кубтарды бірінен кейін бірін қойып тізбек жасады. Осы тізбектің ұзындығын анықтаңыз дейді. Біз айтқан болатынбыз, иә, тік бұрышты параллелепипедтің формасы мынандай болады деп, иә, кәдімгі біздің күнделікті бөлмеге ұқсас болады. Мінекей осы тік бұрышты параллелепипедті қарастырамыз қазір біз. Енді бізге қараймыз, ұзындығы 21 сантиметр екен, ал ені 15 сантиметр екен, ал биіктігі бізде 9 сантиметр екен. Енді қараймыз, осының біз ішіне 3 сантиметр кубтарды салып шығуымыз керек. Қанша куб сала аламыз 3 сантиметрлік? Мені 1 куб, 2 куб деген сияқты осылай толтырып шығуымыз керек біз, иә. Яғни олай қалай есептеу керек екенін айтамыз, былай болады, иә. Біріншіден ұзындығына қанша куб сиятын анықтап алуымыз керек. Ұзындығына қанша куб сиятын анықтау үшін біз ұзындығы бізде 21 сантиметр еді. Оны біз бөлеміз, ұзындығы 3 сантиметрлік кубтарға бөліп шығамыз. Сол кезде бізде ұзындығына 7 куб сияды екен. Ал енді еніне қанша куб сиятын анықтаймыз. Ол үшін ені бізде 15. 15-ті тағы да біз нешеге бөлеміз? 3 сантиметрлік кубтарға бөліп шығамыз. Сол кезде бізде тең болады екен. 5 куб сияды екен. Ал енді биіктігіне 9 сантиметр еді. Оны біз тағы да 3 сантиметрлік кубтарға толтыруымыз керек. Сол кезде бізде ол жерден 3 куб қана сияды екен биіктігіне. Енді осының біз көлемін анықтай салатын болсақ, қараймыз, 7-ні көбейтеміз 5-ке, көбейтеміз 3-ке. Бұл жерде бізде 105-ке тең болады екен. 105 куб сияды екен. 3 сантиметрлік 105 куб сияды. Енді олардың барлығын біз бірінің үстіне бірін қойып шығатын болсақ дейді, бірінен кейін бірін. Мысалы, міне, бірінші кубымыз мынау болсын, 3 сантиметрлік. Екінші кубымыз мынау болсын. Үшінші кубымыз мынау болсын. Төртінші кубымыз мынау болсын. Осылай жалғаса береді. Енді қараймыз. Мынаның бір қыры 3 сантиметр. Мынау 3 сантиметр. Мынау 3 сантиметр. Мынау 3 сантиметр. Осындай бізде неше куб бар? 105 куб бар. Ал оның ұзындығын анықтау үшін біз не істейміз? 105 сантиметрді біз көбейте дегенбіз, 3-ке көбейте салады дегенбіз. Сонда да тік бұрышты параллелепипедтің ішіне сиятын барлық кубтың ұзындығы шығады. Ол бізде 315 сантиметрге тең екен. Келесі мына екінші есепті қарастырамыз. Бұл жерде бізде номер бірінші шаршыда берілген еді. Номер бірінші шаршыда. Оның периметрі бізге периметрі қаншаға тең екен? 20 сантиметр деп берілді. Номер бірінші шаршыны көріп тұрмыз. Периметр деген осы мына бірінші қабырғасын, мына екінші қабырғасын, мына үшінші қабырғасын, төртінші қабырғасын қосқан кездегі тең. Яғни төртеуін қоссақ 25. Ал шаршыда бізде барлық қабырғасы бірдей болғандықтан біз бұның бір қабырғасын таба аламыз. Сондықтан 20-ны 4-ке бөлеміз. Сол кезде әр бір қыры 5 сантиметрден екен. Мына қыры да бізде 5 сантиметрге тең деген сөз, иә. Енді келесі
Екінші квадраттың периметрі бізге берілген. Номер екінші квадраттың периметрі ол бізде тең екен 12 сантиметрге. Бұл жерден біз бір қабырғасының ұзындығын табу үшін 12-ні тағы да біз 4-ке бөле саламыз. Сол кезде 3 сантиметр екен шығады. Ал біріншісінде бізде қалай болды? 20-ны біз бөлдік 4-ке, сол кезде тең 5 сантиметр екен шықты. Енді біз қараймыз. Номер екінші кубтың бір қыры, квадраттың бір қыры. Мына жеріміз бізде ол 3 сантиметр екен. Енді бізге қараймыз. Үшінші квадраттың периметрін табыңдар деді. Ол үшін бізге үшінші квадраттың бір қыры керек қой, мына бір қыры. Бір қабырғасы. Осы қабырғасын анықтау үшін біз қараймыз. Ол дегеніміз бірінші квадрат пен екінші квадраттың қабырғаларын қосындысына тең. Бірінші квадраттың қабырғасы, яғни мына жерге дейін, міне, 5-ке тең. Мына жаққа қарай 3-ке тең. Сондықтан бізде мына бір қабырғасы 8 сантиметр деп қарастырамыз. Әрбір қабырғасы 8 сантиметр. Неге? Өйткені бұл бізде шаршы. Енді оның біз номер екіншінің бізге периметрін табу керек болатын болса, біз 8-ді көбейтеміз 4-ке. Сол кезде бізде 32 сантиметрге тең екен. Ал номер 4-ші квадраттың, мына бізде 3-ші квадрат еді. Номер 4-ші квадраттың бізге ауданын табыңдар дейді. Ауданын табу үшін бізге оның бір қабырғасын біліп алуымыз керек. Ол үшін біз былай істейміз, қараймыз. Номер 3-ші, номер 3-ші шаршының мына жерге дейін қабырғасы бізде мына бөлігі 8 сантиметр еді. Ал мына қалғаны ол 2-ші квадраттың қабырғасы еді. Ол бізде қанша сантиметр еді? 3 сантиметр еді. Сонда бізде мына 4-ші квадраттың толық қабырғасын анықтайтын болсақ, ол мына 8-ге 3-ті қосуымыз керек. Сол кезде ол 11 сантиметрге тең болады. Онда әрбір қабырғасы 11 сантиметрден деген сөз. Мынау қабырғасы 11 сантиметрден. Сондықтан біз бұл жерде ауданын табу үшін шаршының ауданын формуласын есімізге түсіреміз. Ол дегеніміз А-ның квадраты. Ол А деген бізде қаншаға тең болып тұр? 11-ге тең болып тұр. 11-дің квадраты дегеніміз ол 121 сантиметр квадратқа тең екен. Ал енді бірінші тарауды қайталауға арналған жаттығулардың біріншісі, яғни 151-ші есепті сендер маған өздерің көрсетесіңдер. Ал 153-ші есепті мен жартылай орындап көрсетемін, жартылай сендер өздерің толықтырасыңдар. Қараймыз сол 153-ші есепті. Бізге бірлік кесіндісі 2 см-ге тең координаталық сәуле бойында А нүктесінің координатасы 2-ке тең, Б нүктесінің координатасы 4-ке тең, С нүктесінің координатасы 5-ке тең нүктелері берілген. ОА, ОВ және осы кесінділерінің ұзындықтарын табыңдар дейді. Мен қазір координаталық сәуленің жоғары жаққа саласылайын, үлкейтіп, бірлік кесіндісі 2 сантиметрге тең етіп. Міне бізде мынау бас нүкте, оны О нүктесімен белгілейміз, координатасы 0-ге тең. Енді бірлік кесінді 2 сантиметрге тең болу керек. Яғни қараймыз, 2 клетка ол 1 сантиметр. А бізге 2 сантиметр керек болғанда тағы да 2 клетка аламыз. Сонда мында 1 тұру керек бізде. 0 мен 1-дің арасында 4 тор көз бар. Сол сияқты 2 мен 1-дің арасында да 4 тор көз болу керек. Сонда мында бізде 2, мында бізде 3, ал мында бізде тең 4, мында бізде 5, ал мында 6, мында 7, мында 8 деп жазып қойсылайын. Енді қараймыз, бірінші бізде қандай нүкте берілген? А нүктесінің координатасы 2-ге тең. Яғни 2 деген нүктенің үстіне алып бар, мен А нүктесін жазуым керек. Келесі. Б нүктесінің координатасы бізде қаншаға тең екен? 4-ке тең. Яғни 4-тің үстіне алып барып мен Б-ны жазам. Келесі ОС-ның үстіне так, С нүктесінің координатасы берілген екен, ол бізде 5-ке тең. Міне бізде С-ның үстіне 5-ті жазып қоямын. 5-тің үстіне С-ны жазамын. Енді қараймыз. Бірінші біз ОА деген кесіндінің ұзындығын табуымыз керек екен. Ол үшін біз О-дан А-ға дейін келетін болсақ, қанша сантиметр? 10 есептеуіміз керек.
Ал бізде мына бірлік кесінді дегеніміз олардың арасы 2 сантиметр еді. Әр қайсының арасы 2 сантиметр. А бізде О мен А-ның арасында неше бірлік кесінді бар? Мынау бізде 1 бірлік кесінді, мынау бізде 2 бірлік кесінді. Сондықтан біз 2-ні көбейте саламыз 2-ге, сол кезде тең бізде 4 сантиметрге тең болады екен. Келесі OB-ны көрсетейін. OB. Одан Б-ға дейін неше бірлік кесінді бар? Одан Б-ға дейін 1 бірлік, 2 бірлік, 3 бірлік, 4 бірлік кесінді бар екен. Сондықтан 4-ті мен тағы да 2-ге көбейте саламын. Сол кезде менде 8 сантиметрге тең болады. Ал енді сендер маған осының ұзындығын тауып көрсетесіңдер. Ал енді келесі 155-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде біз қосудың ауыстырымдылық терімділік қасиетін, көбейтудің ауыстырымдылық терімділік қасиетін және үлестірімділік қасиеттерін естерімізге түсіруіміз керек екен. Ең біріншісін қарастырамыз. Біріншісі бізде 46 қосылған А, қосылған 24 қосылған А. Бұл жерде біз әріп өрнекпен әріп өрнекті қосуымыз керек, ал санды өрнекпен санды өрнекті қосамыз. Бұл жерде ұқсас қосылғыштар ол бізде 46 мен 24 ешқандай әріпі жоқ. Ал АА деген сол әріпті өрнектер болып есептелінеді. Сондықтан енді 46-ға 24-ті қосатын болсақ, бізде тең болады екен 70-ге тең болады. Яғни біз былай жазып алуымыз керек. Бірінші, біз қосудың ауыстырымдылық және терімділік қасиетін пайдалана отырып 46-ға қосамыз 24-ті деп жазамыз. Одан кейін қосу А-ға қосамыз А-ны деп жазамыз. Сонда тең қараймыз. 46-ға 24-ті қосатын болсақ 70, қосылған 1 штук А-ға 1 штук А-ны қосатын болсақ ол 2 штук А болып есептелінеді. Міне бізде мына жауап болып қалу керек, одан ары қарай шығармаймыз. Неге? Өйткені бізде 70 деген ол санды өрнек, 2А деген ол әріпті өрнек. Оларды біз қоса алмаймыз. Келесі екіншісін қарастырамыз. 25 көбейтілген 9 көбейтілген Б көбейтілген 4. Бұл жерде бізде бір ғана әріпті өрнек, ол Б ғана бар. Біз қосудың терімділік қасиеті, ауыстырымдылық қасиеті бойынша 25 көбейтілген 4-ті бірінші көбейтіп аламыз. Өйткені ол оңай көбейтіледі. Сосын 19-ға көбейтеміз және Б-ға көбейтеміз. Қараймыз. 25 4-ке көбейтеміз, ол 100 болады. 100-ді көбейтеміз 9-ға, ол ойша шығара салуға болады. 900-ге жеміз. Сонда 900 Б-ға тең екен. Ары қарай 4-шісін көрсетіп өте салайын осы жерде. Ол жерде бізде қараймыз 96 А-ға қосамыз 4 А-ны. Бұл жерде екеуі де бізде әріпті өрнек болып есептелінеді. Мына жерде 96 штук А бар, мына жерде 4 штук А бар. Екеуін қосатын болсақ бізде 100 штук А болады деген сөз. Ары қарай енді сендер маған 3-шісін, 5-шісін, 6-шысын көрсетесіңдер. Мен енді келесі 156-шы есептегі теңдеулерден 2-үшеуін көрсетемін. 156-шы есептің біріншісіне қараймыз. Бұл жерде теңдіктің сол жағында бізде 2 әріпті өрнек бар. Оларды ұқсас қосылғыштар деп атаймыз. Оларды бір-біріне қосуға болады. Сонда қараймыз. 6М-ге 1М-ді қосатын болсақ, онда ол бізде болады екен 7М. Одан кейін бізде азайту 35, тең 21. Бұл жерде біз бірінші 35-тен құтылып алуымыз керек. 35-ті оң жаққа өткізген кезде бізде 7m-ді көшіріп жазамыз, тең 21-ге қосамыз 35-ті. Сонда 7m ол тең болады екен, 21-ге 35-ті қосатын болсақ 56-ға тең болады. Ал енді m-нің мәнін табу үшін біз не істейміз? 56-ны бөлеміз 7-ге. Сол кезде бізде m ол тең болады екен 8-ге. Ары қарай тексеруін орындаймыз. Қараймыз, 6m дейді, m-нің орнына 8-ді қоямыз. Қосу m дейді, оның орнына тағы да 8-ді қоямыз. Азайту 35, тең 21. Мен қайда апарып қойдым? Бастапқы берілген теңдеуге апарып қойдым. 6-ны 8-ге өтеміз, 48. 48-ге 8-ді қосамыз, 56. 56-тан 35-ді азайтамыз, ол 21. Сонда 21 тең 21-ге шықты. Келесі екіншісін қарастырамыз. 17, екіншісін қарастырмай қойын, екіншісі осыған ұқсас екен, оны сендер маған көрсетесіңдер. Ал мен
Төртіншісін көрсетейін. Төртіншісінде қараймыз. X қосылған 57, ол тең бұл бөлу 7, ол тең екен 12-ге. Бізде бірінші амал қосу, екінші амал бөлу деп, біз ең соңғы үлкен амалдан құтылуымыз керек екінші амалдан. Сондықтан біз не істейміз? Қандай санды 7-ге бөлсек 12 шығатын табу үшін 7-ні 12-ге біз көбейтеміз. Сол кезде X қосылған 57-нің мәні шығады. Ол дегеніміз 12 көбейтілген 7 болады екен. Сонда X қосылған 57, ол тең болады бізде 84-ге. Ал енді X-тің мәнін табу үшін біз не істейміз? 84-тен 57-ні азайтамыз. Сол кезде X тең бізде 24-ге тең болады екен. Ары қарай тексеруді орындаймыз. Жақшаның ішінде X қосылған 57 деп X-тің орнына мен 24-ті қоямын. Қосамын 57-ні. Бөлеміз 7-ге тең 12 шығады екен. Бұдан екеуін қосатын болсақ, бізде 80. Так, менде мына жерде 27 шығу керек екен. 27-ге 57-ні қосамыз. Сол кезде бізде 84 шығады. 84-ті 7-ге бөлеміз, сол кезде 12 шығады. Яғни 12 тең 12-ге деген жауап шықты. Әрі қарай қалғандары осыған ұқсас екен, сол себепті қалғандарын толықтырып маған көрсетесіңдер. Сонымен үйге жазып, сыныптағы қазір орындайтынымыз, ол бізде қай есептер? Номер 151 толық орындалады. Номер 153-ші есептің осының ұзындығын тауып көрсетеміз. Ал номер 155-ші есепте 3-шісін, 5-шісін, 6-шысын көрсетеміз. Ал номер 156-ші есепте біз көрсетеміз 2-шісін, 3-шісін, 5-шісін және 6-шысын.